Мгм. Чат бөлімін қосып жіберші. Қайырлы күн, құрметті оқушылар, құрметті ата-аналар, құрметті Назарбаев зияткерлік мектебінің серіктестері, жалпы қазақстандықтар. Бүгін желтоқсанның 3-і, күн сейсенбі. Біз осы күні үлкен қуанышпен, үлкен ыждахаттылықпен өзіміздің зияткерлік мектептердің түлегі, атап айтқанда 2016 жылғы химия биология бағытындағы Шымкент қаласының түлегі, мектеп мақтанышы, одан әрмен осы мектептің білімін ары қарай жалғастырып, Назарбаев университетінде Biological Science, яғни биология мектебінде білім алды. Ол 2021 жылғы жаңағы оқу бітірген уақыт, және 2023 жылы QS рейтингісі бойынша қазіргі таңда үздік 10-қа, топ 10-қа кіретін университет. Бұл Йель университетінің түлегі. Оның ішінде Public Health мамандығы бойынша мастер атанған. Дәл қазіргі таңда Гарвард университетінде Health Systems Innovation Lab, яғни ғылыми зерттеуші болып, әрі қарай өзінің еңбек жолын бастап жатқан керемет тұлға, замандасымыз Әсел Ибадулланы эфирде көріп жатқанымызға өте қатты қуаныштымыз. Әсел, бүгінгі эфирге қосылғаныңыз үшін, келісім бергеніңіз үшін, Қазақстан мен Америка құрама штаттары арасындағы уақыт айырмашылығына қарамастан байланысқа шыққаныңыз үшін ең алдымен өзіңізге жеке рахметімді айтқым келеді. Рахмет, Әсел. Енді бұл кездесу, білемін, мектепті бітіргеніңізге сонау 8 жыл өтіп кетсе де, бірақ әрдайым зияткерлік мектеппен байланыстасыз. Үнемі мектептің оқушыларына, мектеп қауымдастығына, қала берді ата-аналарына жаңағы өзіңіздің өмірлік жолыңызды, орысша айтқанда социальный лифт дейді ғой, кәдімгідей шағын ғана қаладан алдымен зияткерлік мектепке келмес бұрын қарапайым орта мектептен шығып, әрмен қарай өзіңіздің адамзаттық, азаматтық арманыңызды асқақтата білген, кәдімгідей self-made адамсыз. Өзіңізді өзіңіз жасаған деген сөзді дәл сізге қолдануға болатын шығар. Сондықтан уақытты тиімді пайдалану үшін кездесуімізді бүгін ресми түрде бастайық. Дәл қазір бүкіл Қазақстан эфирге оңтүстіктен, Түркістаннан хабарласып отырмыз, және өзіңіз Бостоннан. Сондықтан екі жақты уақытты дұрыс пайдалану үшін сізбен әрі қарай жоспардағы күн тәртібіндегі тақырыпты бастасақ. Біз сізге алдымен келіссөз жүргізген кезде ұсынған тақырыбымыз жалпы осы зияткерлік мектептегі сіздің оқушы кезіңіздегі жүріп өткен жолыңыз. Мен өзім білетіндей, ол кезде де естігенім бар, тіпті өзімнің куә болғаным бар. Сіз мектептегі
Шымкент қаласындағы зияткерлік мектепте үздік бітірген сол кездегі оқушы болғансыз, иә, кәдімгідей қып-қызыл жарқыраған аттестатты қолыңызға сол кездегі басқарма төрайымы Күләш Ноғатайқызы Шамшидинованың қолынан арнайы алған болатынсыз. Бұл шынымен де әрбір мектептің түлегіне бұйыра бермейтін бақ. Сол мәртебе өзіңізге бұйырған болатын. Одан кейін арман қуып елордасы Астанаға аттандыңыз. Ол жерде мен сол кезде де мектеп кезіңізде білетінмін. Өмір бойғы арманыңыз бұл дәрігер болу болған. Бірақ дәрігерлік мансабыңызды сіз басқа жаққа қарай бұрдыңыз. Оны қазір құпиясын ашпай тұрайын. Өз аузыңыздан кәдімгідей first handed дейді ғой, солай естісек, кәдімгідей оқушыларға менің ойымша үлкен жігер беретін сөзсіз. Сондықтан бүгінгі тақырыпты ары қарай өзіңіздің аузыңыздан естісек. Рахмет. Рахмет, үлкен рахмет. Жалпы да басында еркін тақырып берілгендіктен мен көп ойладым, не туралы айтқым келеді, қандай кеңес бергім келеді. Сондықтан да ойланып шештім, 10 кеңес өзім мектепте оқып жүрген Әселге беретін кеңесім, яғни қандай нәрсені ертерек білсем деген ойым бар. Сол туралы сөйлесетін боламыз. Қазір мен өзімнің презентациямды қояйын. Көрініп тұр ғой, да? Иә, көрініп тұр барлығы. Тағы да барлықтарыңызға қайырлы кеш, қазір қайырлы күн. Жаңа айтып өткенде менің есімім Әсел. 2013 жылы бізде алғаш рет Назарбаев зияткерлік мектебі Шымкент қаласында ашылды. Барлық жаңағы рекламалардан, барлық мектептерден естідік, осындай күшті мектеп ашылып жатыр. Басында енді барлығымыз білмедік қой, қандай мектеп, не туралы. Мен өзім соңғы күн тапсырған негіз оқуға, мамаға айтып жүрдім, мама күшті мектеп ашылып жатыр, тапсырайық. Мама айтады, білмеймін, ол дарын сияқты бір мектеп шығар, оған бару керек, оған көрсету керек, күнде апару керек, оған уақыт жоқ, осы мектепте оқи берсей деп. Мама қарсыласып жүрді. Мен 66 Қазығұрт мөлтек ауданындағы 66-шы жалпы орта мектебінде оқығанмын. Анам да мұғалім. Мен барып мектепте жүре бер деп қарсыласты. Мен күнде 30 күн бойы айтып жүріп, әйтеуір ең соңғы күні өзім документін өзім жинап, мама, мен өзім апара алмаймын, сізбен менімен бірге барыңызшы, болды деп тапсыртқан болатынбыз. Және де ол кезде енді бізде қарапайым орта мектеп болды, ағылшын тілін қатты жетік үйретпейтін бізде. Сондықтан да ағылшын тілін мүлде білмедім десем болады. Түсер кезде бізге кішкене жолымыз болды. Енді мектеп ашылып жатқан кезде химия, биология, математика, орыс тілі, ағылшын тілі әрі қайсынан пороговый балл болған жоқ. Барлығынан бірдей, то есть барлығынан орта балл, там 30-дан асу керек па, солай болды. Сонымен ағылшын тілін қатты білмей түсіп кетіп өте қуанып, бірақ түскеннен кейін өте қатты қиналып, солай өзгерді жалпы. Себебі толықтай түскеннен кейін әлемдегі университеттер бар екендігі туралы, және де осылай маған арманды сыйлады десек болады негізі Назарбаев зияткерлік мектеп. Себебі ол нишқа түспей тұрып, менде арман бар еді, Қарағандыда оқуға түсемін, врач боламын, және де Шымкентте больницада жұмыс жасаймын деген сияқты. Ал нишқа түскеннен кейін менде үлкенірек, ауқымдырақ армандар пайда бола бастады. Әлемдік ең мықты универлерге оқуға түскім келеді, өмірде бір нәрсе өзгерткім келеді, жаңа өзгеріс енгізгім келеді, жаңағы ғылымға барғым келеді деген сияқты. Менде осылай толықтай өзгерді десем болады. Сондықтан да Назарбаев зияткерлік мектебіне өте қатты алғысым шексіз. Жаңағы әлем тек қана Шымкентпен шектелмейтіндігіне, одан да үлкенірек мақсат қоюға болатын барлығын маған үйреткен, білім берген ұстаздарыма өте үлкен алғысымды білдіремін. Одан кейін мен Назарбаев университетіне түстім. Биология ғылымдарына Назарбаев университетінде, яғни жаңа сіз айтқандай басында врач болам деп оқуға түскенмін, алайда кейін өзімді таныдым, түсіндім, маған көбірек проекттер ұнайды, көбірек жаңағы system level дейді ғой, система жүйесінде жаңағы өзгеріс енгізген осы денсаулық сақтау ісін системно изучить еткен өзіме ұнайтындығын түсініп, сондықтан да денсаулық сақтау ісіне баруды шешім қабылдадым және елға тапсырдым. Және де осы елді бітіргеннен кейін жұмыс іздеп жатқан кезде осы Гарвардтағы осы позицияны көріп, алдыңғы жылы тапсырған болатынмын. Және де қазіргі таңда Гарвардта жаңағы Health Systems Innovation Center'да, яғни денсаулық сақтау
жүйесі және инновация центрінде жұмыс жасап жатқаныма 1 жыл болды. Осында әлемдегі ең дамыған 20 елде қалай конституциялық сақтау ісін қалай жақсартуға болады, соны зерттеймін. Жақында ғана осыдан 3 күн бұрын біздегі үлкен мүмкіндік болғанына. Және де қазір бастайық. Бірінші айтқым келген, иә, енді қазіргі аудитория енді ништің оқушылары ғой. Мүмкін сіздердің араларыңызда көп оқушылар, ол сіздердің отбасыларыңыздағы ең алғашқы адам болуы мүмкін. Яғни шетелде оқуға ұмтылған және де бір өзгеріс енгізуге, үлкен нәрсеге ұмтылған адамдардың бірінші болуларыңыз мүмкін енді көбісі. Себебі менің отбасымда солай болды. Яғни шетелде оқу немесе ондай басқа нәрселер ондай таңсық нәрсе еді. То есть бізде ондай ол нормальный нәрсе емес еді. Сондықтан да көп адамдар мүмкін, көп оқушылар қазір тоже сондай студенттер. Және де айтқым келгені, осы жолда шаршау немесе өздеріңізге қарап алғыс айтатын боласыздар. Иә, кезінде берілмегендеріңіз үшін түсініксіз болса да, шаршасаңыздар да, немесе көптеген сұрақтар болса да, әрі қарай бермеңіздер. Және де бұл жолда жаңағыдай шаршау, көп сұрақтардың болуы ол өте нормально. Себебі Назарбаев университетінде нешті оқып жүрген кезде, бірақ осы Америкаға келгеннен кейін маған осы сөз өте қатты ұнайды. Қазіргі күнге дейін кез келген жағдай болса да өзіме айтамын, you are never truly rejected, you are simply being redirected to something better. Да, өмірлеріңізде қандай жағдай болмасын, мүмкін бір жерге тапсырып түсе алмай қалсаңыздар, немесе бір жерден орын алмай қалса, барлығы да ол сіздерге жоқ деген мағынаны білдірмейді. Просто өздеріңізге жақсырақ болатын басқа нәрсеге сіздерді бағыттап жатыр. Да, өмірімде қанша сәттер болды. Яғни бізде әртүрлі оқу орындарына, мысалға мен ништан кейін басқа шетелге тапсырмадым деп өзім Назарбаев университетіне түскеннен кейін деген сияқты. Себебі енді ол туралы тоже ол кезде ойланып үлгермедім. Бірақ та қазір ойланып қарасам, түсінемін, оның барлығы маған жақсы болды. Себебі Назарбаев университетінде маған өте үлкен жаңағыдай research opportunities'тар болды. Өзімді зерттедім. Президент студенческого правительства болдым Назарбаев университетінде. Қаншама жаңағыдай зерттеулер жүргіздім. Және де ол мүмкіншіліктердің барлығы мен басқа жаққа түссем болмауы да мүмкін еді. Ал мен Назарбаев университетіне осындай президентмен бірге жиналыстарға қатысып активный образ жизни дейді студент, соның барлығын маған берді. Және де қазір ойланып қарасам, соның арқасында мен елға түсіп, соның арқасында жұмысқа кіріп жатырмын. Сондықтан да өмірлеріңізде қандай сәт болмасын, қандай сіздерге жоқ деп айтатын, rejection алатын кездер болса да, олар сіздің қолыңыздан келмейді, жолыңыз болмады деген мағынаны білдірмейді. Жай ғана сізге өмірде осы жол жақсырақ болады деген мағынаны білдіреді. Сондықтан да қандай жағдай болмаса да ашық тұрған есіктерді, ашық тұрған мүмкіншіліктерді байқап, trust the process дейді ғой, осы жолға сеніп ары қарай жүре беріңіздер. Және де келесі айтқым келген нәрсе, ең бірінші кеңес, ол әрдайым мүмкіншіліктерді көріңіздер, take advantage of resources around you. Да, қазіргі Назарбаев зияткерлік мектебінде сіздерде өте үлкен көптеген мүмкіншіліктер бар. Мен қазір сонымен қатар көп студенттерге ментор ретінде оқуға түсуге, кеңестер беріп, консультациялар берген кезде түсінемін, да, қарапайым мектептерде өте көп ондай мүмкіншіліктер жоқ. Ал сіздер қазір Назарбаев зияткерлік мектебінде оқып жатсыздар. Көптеген мұғалімдердің өздерінің зерттеу жұмыстары бар. Сондықтан да арнайы өте клубтар бар. Сондықтан да оның барлығын қолданып, өздеріңізді
жан жақты дамытуға, өз өздеріңізді тануға жұмсаңыздар. Себебі қазір көбісі айтады ғой, вот мен мынаны қалаймын деген сияқты. Сіздер толыққанды не қалайтындарыңызды білмейсіздер, пока барлық нәрсені не попробуйте, да. Сондықтан да әртүрлі салаға, мысалға маған физика ұнамайды, маған химия ұнамайды демей, біріншіден көріңіздер, осы салада проекттер алып көріңіздер, жақсылап меңгеріп көріңіздер, мүмкін сіздерге ұнайды, иә. Мысалы біз ешқашан білмейміз ғой бізге не ұнайтынын, пока мы не попробуем, да. Мүмкін сіздерге жаңағыдай сурет салған ұнайды, немесе мүмкін сіздерге стартап жүргізген ұнайды, мүмкін сіздерге социальный проекттер ұнайды. Сондықтан да мен де Назарбаев университетіне вот бірінші екінші курста өте қатты вот студенческое правительство деген сияқты нәрселерге қатыспауға тырыстым. Себебі ойладым, мен врач боламын, маған бұндай нәрселер қажет емес, маған көбінесе медицинский проекттер керек деген сияқты жоқ деп жүрдім. Алайда кейін бәрібір де маған қатты қызық болған соншалық мен бәрібір де қатыстым. Және де сол нәрселер мен өмірімді өзгертті десем болады. Яғни маған жаңағыдай public health сияқты сфераны көрсетті, өзімдегі лидерский качество бар екенін көрсетті. Сондықтан да жоқ деместен бұрын өз өздеріңізді тану үшін әртүрлі проекттерге қатысыңыздар. Және де кезінде вот кейбір опыттар сіздерге маңызсыз, қажетсіз болып көрінуі мүмкін, бірақ бәрібір де ол опыттар, ол тәжірибелер сіздердің soft skills дейді ғой қазіргі кезде, адамдармен сөйлесе алу, өз өздеріңізді таныстыра алу, жаңағыдай ойлана алу, критическое мышление, осы нәрсенің барлығын береді. Мысалға менде фаундта вот Назарбаев университетінде фаундейшн жылда дебатпен айналыстық, көп уақытым кетті. Мен ойланатынмын, маған ол насколько полезно, да, мен егер мен врач болатын болсам, маған дебатпен айналысқан мен уақытымды босқа кетіріп жүрмін ба деген сияқты. Бірақ та қазір ойлансам, вот 1-2 жыл дебатпен айналысқан маған өте қатты критическое мышление берді, эссе жазу қабілетімді арттырды, сөйлесу кезеген тақырыптарға, да, және де әлемдегі әртүрлі комплексный проблемаларды білуге көмектесті. Сондықтан да өз өздеріңізді шектемеңіздер, менің жолым мынау, маған тек осы керек деп көп жаңағыдай мүмкіншіліктерге жоқ демеңіздер. Әрдайым өз өздеріңізді зерттеп көріңіздер, не қызық соның барлығын көруге тырысыңыздар. Екінші кеңес ол don't be afraid to fail. Жаңағыдай қателік жасауға мүлде қорықпаңыздар. Мен әрдайым айтамын, вот лидерами не рождаются, а становятся, да. Сондықтан да бізде туылғаннан мына адам лидер болады, немесе мына адам ұлы ғалым болады деген ешкімге беріліп қойған нәрсе емес. Ол барлығы жайлап постепенно болады. Яғни басында жаңағыдай қателіктер жасау, қателесу ол вот тоже нормально, да. Ертерек вот қателескен сайын сіздер көбірек опыт жинайсыздар. Мен қазір есімде вот Назарбаев университетінің студенттік үкіметтің президенті болатынға тапсырар кезде мен өте қатты қорықтым. Яғни университетте 6000 студент бар. Мен қалай 6000 студенттің репрезентатив боламын, мен қалай қолымнан келеді ме келмейді ме деген сияқты өте көп қорқыныш болды. Және де бірақ бәрібір, ну давай попробуем, қателессек көреміз деген сияқты мышлениемен тапсырдым. Және де өте көп қателіктер болды. Басында мен мүлде жаңағыдай электронное письмо дейді, жаза алмайтын едім. Бір проблема болған кезде тікелей Катиша Даерова бар ғой, бізде вице-президент Назарбаев университетінің, тікелей сообщение жазып жіберген, ой осындай нәрсе деген сияқты. Сосын ол кісі маған 13 адамға то есть копия қойып жауап қайтарған. Вот маған осылай жазып, 13 адам маған звондап, олай письмо жаза салуға болмайды, тікелей сен бізге келу керексің деп түсіндіріп, то есть өте көптеген қателіктер болды. Бірақ та сол тәжірибелердің барлығы маған өте көп нәрсе үйретті. Сондықтан да қателіксіз өсу мүмкін емес, қателіксіз яғни бір жерге оқуға түсіп бір нәрсеге жету мүмкін емес. Сондықтан да қорықпаңыздар. Наоборот, осы мектеп кездегі ол өте күшті уақытта вот қателесуге, бір жаңа проекттер бастауға. Себебі ешқандай наказание жоқ қой. Например, қазір уже мен жұмыс жасап жатырмын, да, бізге уже қателесуге болмайды. То есть енді мен айлық алып отырмын, үлкен проектте отырмын, және де жауапкершілік көп. Сондықтан да ол кезде уже қателік болмайды. Сонымен қатар менде қазір отбасылы адамын, балам бар, да, то же самое. Өте көп мүмкіншілік жоқ, бір жаңа нәрсе бастай салуға, көре салуға. Сондықтан да мектеп кездер ол өте күшті уақыт, когда сіздер осындай қателік жасай аласыздар, үйрене аласыздар, өз өздеріңіздің қызығушылықтарыңызды көре аласыз. Сондықтан да осы уақытты жаңағыдай қорқып немесе рискқа бармай емес, наоборот, әр нәрсені попробуйте. Бір нәрсе сәтсіз болып қалса, максимум не болады? Ешнәрсе болмайды. Бір проект бастап көріңіздер, вот ешқандай да бір үлкен бір жаман нәрсе болмайды. Қазір ойланып қарасаңыздар, сондықтан да жүректеріңіздегі қазір мынандай жасағым келеді, мынаны көргім келеді деген нәрселер болатын болса, міндетті түрде жасаңыздар. Себебі қазір ол реально өте күшті идеальное время. Кейінірек уже болмайды, да, ондай уақыт болмайды, ондай энергия болмайды. Сондықтан да
Қазір өз-өздеріңізді вот find what interests you, да, сондықтан да өз-өздеріңізді зерттеп, әртүрлі қателіктерді жасап, әртүрлі нәрселерді көріп, барынша көбірек тәжірибе жинаңыздар, барынша көбірек жаңағыдай skills, навыктар жинауға тырысыңыздар. Үшінші айтқым келген нәрсе, өздеріңізде орта өте маңызды. Біз айтады ғой, өзіміз араласатын 5 адамның орташасы біз деп, сондықтан да ол орта өте қатты маңызды. Сондықтан да өздеріңізбен бірге бір мақсаты бір, ойы бір, кем дегенде 2-3 адаммен дос болуға тырысыңыздар. Вот study buddies дейді ғой, ол өте қатты маңызды, себебі бір-бірлеріңізге мотивировать ету, да, кеңестермен бөлісу. Бізде бір группа бар еді, Назарбаев университетінде оқып жатқан кезде, сол 2-3 адам бірге вот биологияға қызығатын адамдар, бір-бірімізге түрлі стажировкалар жіберіп тұратынбыз, түрлі летний программалар жіберіп тұратынбыз, да, және де осындай ортаның болуы, және сені түсінетін, яғни мысалға көп адамдарға мен мынандай стажировка тапсырып жатырмын, мынандай қиын болып жатыр дейді, қатты түсіне бермейді. Сондықтан да түсінетін адамның болуы, бір-бірлеріңізді қолдау, ол өте қатты маңызды. Сондықтан да және де сіздер бір-бірлеріңізді ешқашанда вот competition дейді ғой, бір конкурент сияқты көрмеңіздер. Сіздер жай ғана Қазақстандағы бір мектептегі бір класста оқитын оқушысыздар, да. Сіздерде егер әлемдік жоспарлар болатын болса, сіздер бір-бірлеріңізге ешқалай да конкурент емессіздер. Қазақстанның адамдар өте аз. Ел университетінде бізде 2 ғана студент болған. Мен оқып жүрген кезде Қазақстан дегенді ешкім естімеген. Қазақстан деп айтсаң, қандай ел, деп, то есть қайта естиді. Және де бірінші күні вот әртүрлі елдердің жаңағыдай көрмесі болған кезде де Қазақстаннан мүлде елдер болмайды. Сондықтан да түсінесің, біз бәрібір де Қазақстанда бір-бірімізді қолдауымыз керек. Ешқашан да бір-бірлеріңізден бір мүмкіншілікті жасырып, немесе өзім подавать етем, өзім көрем деп емес, лучше өз-өздеріңізге шынымен де бір-бірлеріңізді қолдайтын орта тауып, бір-бірлеріңізді дамытып, бір-бірлеріңізге кеңестерді бөлісіп, жақсы ақпараттарды бөлісіп, бір-бірлеріңізді дамытуға тырысыңыздар. Және де бұл өте қатты маңызды. Біз қазіргі күнге дейін жаңа Айман Бақытбеков айтып жатыр ғой, вот Әсел Амангелді тоже Гарвардта оқиды екен деген сияқты. Біз барлығымыз Назарбаев университетінде бір комнатада тұрып, вот үлкен армандар қойып, давайте Гарвардта жүреміз, давайте Стэнфордта жүреміз деген сияқты үлкен армандар болды. Және де сол нәрсеге бір-бірімізге түрлі вот жаңағыдай программалар, leadership программдар, дополнительный курстарды жіберіп, солай дамытуға тырысып, қазір расында да Гарвардтамыз, осында кездесіп жүрміз. Және де өте күшті, когда сіздер достарыңызбен бірге үлкен жетістіктерге жетесіздер. Себебі барлық жолдарыңызды білетін, бір-бірлеріңізді қолдаған адамдар өте күшті. Сондықтан да бір-бірлеріңізді ешқашанда конкурент ретінде көрмей, керісінше бір-бірлеріңізді дамытуға, ақпарат бөлісуге тырысыңыздар. Және де 4-ші кеңес, сабақ оқыңыздар, ағылшын тілін дамытыңыздар. Бұл өте қатты маңызды. Вот GPA, GPA деген өте қатты маңызды. Егер сіздер шетел оқуға түскілеріңіз келсе, немесе үлкен бір күшті жұмыс тәжірибе жинағыларыңыз келсе, жұмысқа тұруларыңыз келетін болса, ол GPA ол өте маңызды. Қанша адам айтса да GPA маңызды емес. Самый главный сенің өзінің проектің деп айтқанымен, бәрібір де қандай жерге барсаңыздар да GPA бәрібір де маңызды. Сондықтан да жақсы GPA ұстауға тырысыңыздар. Өте дисциплинированно, органайз болуға тырысыңыздар. Қай кезде ассайнмент бар, қай кезде қандай квиздарыңыз бар, қалай тапсыру керек. Мен де Назарбаев университетінде оқып жүрген кезде өте үлкен бір Excel страница бар еді. Сол күнде таңертең соны ашатынмын, себебі сол жақта барлық ассайнменттер тұратын, қай кезде не тапсыру керек, қанша процент вес етеді, қалай дайындалу керек, қанша күн дайындалу керек деген сияқты. Себебі және де осындай тапсырмаларды приоритизировать ету, оның жаңағы study schedule дейді, сіздің оқу өзіңіздің расписанияңыздың күн тәртібінің болуы, ол өте қатты маңызды. Сондықтан да кім не десе де ағылшын тілін жақсылап меңгеріңіздер, чтобы сіздерге ол ешқашанда кедергі болмайтындай, оны еркін сөйлеп, кез келген жерге мүмкіншілік тапсыра беретіндей, IELTS, TOEFL болатындай, күшті GPA болатындай сабақты жақсы оқып, қазірден бастап организованный болуға тырысыңыздар. Себебі болашақта универге түскен кезде, жұмысқа тұрған кезде бұның барлығы өте қажет. Қазірден бастасаңыздар, потом легче будет. Және де тағы да бір айтқым келетін нәрсе, өз-өздеріңізге сеніңіздер. Мысалға тоже ел университетіне мен тапсыратын кезде мен адамдарға айтуға да ұялатынмын, то есть елға тапсырып жатырмын деп кейін түсе алмай қалсам не болады, немесе маған не үшін тапсырып жатсың деген сияқты бір judging взглядтар бола ма деген сияқты айтуға ұялып, басқа универлерді айтып, бірақ ішімде жүрегімде сақтайтынмын, елға тапсырып жатырмын, вдруг түсіп кетемін деген 1%-ке сеніп кейін
мен барлық универге түстім, тапсырғаным қанша, 8 ба 7 универге тапсырдым. Вот елға ғана емес, Браунға, басқа Лига плюс да түстім. Сол кезде келген кезде де профессорлар да менің профилімді жаттап алған. Сенде мынандай күшті проекттер бар, сен ісіңе мынау ұнады деп. Мен түсіндім, біз әрқашан өзімізді бағаламаймыз да, дұрыс. Кажется, ой, Қазақстандағы, мен кімге керекпін, менде мынандай опыт бәрінде бар ғой, мендегі де ой бәрінде бар ғой, мен ешкімнен, то есть не отличаюсь деген сияқты ойлар болуы мүмкін. Бәрібір де өз-өздеріңізге сеніңіздер, сіз өздеріңізге сенбесеңіздер ешкім сенбейді. Сондықтан да әрдайым үлкенірек мақсат қойыңыздар. Үлкенірек мақсат қойған сайын дәл сол мақсатқа жетпесеңіздер де жанындағы мақсатқа жетесіздер. Сондықтан да өз-өздеріңізге сеніңіздер және де өзіңізді ешкіммен салыстырмаңыздар. Особенно қазір тиктоктың, инстаграмның, социальный сетьдің заманында ол өте маңызды. Біреудің қазір инстаграмға кірсем барлығы типа сенің статистикаң қандай, сен қандай экстракуррикулармен оқуға түстің деген сияқты сұрақтар болады да. Вот бәрібір де оқуға түскен кезде барлығының кейсі уникальный болу керек қой да. Сондықтан да өз-өздеріңізді салыстырмаңыздар, наоборот ойлаңыздар, вот мен нені қалаймын, мен неге жеткім келеді деген сияқты. Қазірде де мысалға мен кейбір адамдармен келіссем айтады, то есть мен докторантураға тапсыруым мүмкін десем, ой, зачем докторантура, лучше өзіңнің жаңағы бизнес проектің бар, соны дамытпайсың ба, медтехқа бармайсың, докторантура неге дейді. Ал наоборот академиядағы адамдарға қарап, вот менде осындай қосымша проекттер бар десем, сенде күшті ресерчтар бар ғой, неғыласың қосымша проекттер, докторантураға бар, осы жылға өзіңді арна дейді да. Вот әркім өзінің жолын саған навязывать етеді, әркім өзінікін айтады. Сондықтан да ондай әртүрлі басқа адамдардың дауыстарының ішінен өз дауыстарын жоғалтпау өте маңызды. Сондықтан да жай ғана үйге барған кезде шынымен де расында да ойлаңыздар, вот маған не ұнайды, мен қай кезде өзім бақытты сезінемін деген сияқты сол нәрсені цель қойып, жай соған қарай ұмтылыңыздар. Себебі қазір көп, мен інім бар ғой өзімнің, сіздер сияқты жас кішкентай, вот байқаймын да, вот бір күні инстаграмда біреу Турцияға қыдырып жүргім келсе, мен Турцияға барып қыдырғым келеді дейді, біреу бизнес ашып жатқан көрсе, мен бизнес ашқым келеді дейді, ертесі күні оқуға жатқан оқуға, біреудің Амазонда жұмыс істеп жүрген, мен Амазонда жұмыс істегім келеді деп, күнде ауысып өзгеріп ай сайын әртүрлі мақсаттар қояды. Сондықтан да ондай болмас үшін қазір сіздерге не мақсат маңызды, сол нәрсені дәл қойып, және де басқа адамдарды, басқа проекттер көрген кезде өз жолдарыңыздан тайып кетпей, вот тіке ұмтылуға тырысыңыздар. Және де тағы да предпоследний айтқым келген нәрсе, вот көмек сұраңыздар. Бұл өмірде тек қана өзіңіз жету керек, тек қана өзіңіз қиналып, бүкіл қателіктерді өздеріңіз жасап, өзіңіз ұмтылу керек деген ешқандай да бір правила жоқ. Сондықтан да егер академияда қиналып жатсаңыздар, мұғалімдерге ашық айтыңыздар. Мұғалімдер сіздерге әрдайым көмектескісі келеді, және де мұғалімдерге өте қатты ұнайды студенттер, которые уже ашық айтады, маған мына нәрсе түсініксіз, мен нәрсені түсінбей жатырмын деген сияқты. Егер психологический проблема болады, выгорание, немесе өз-өзіңізге сенімсіздік болатын болса, психологқа барып айтыңыздар мектептегі, немесе отбасыңыздағы ата-аналарға айтыңыздар, достарыңызға айтыңыздар. Өздеріңізде вот проблема болатын болса, ол ішке бір өз-өздеріңізді жауып, өзіңіз ғана бүкіл нәрсемен справить ету керек деген ешқандай да ереже жоқ. Сондықтан да көмек сұраңыздар, білетін адамдардан сұраңыздар. Егер сіздің салаңыз бойынша уже оқуға түскен бір рол моделдар болып тұратын болса, инстаграмнан болсын, линкдиннан болсын, жазуға мүлде ұялмаңыздар. Әрдайым вот менің қолымнан келмек деп айтпас бұрын 10 адамнан сұраңыздар, вот барлығына жазып көріңіздер, бәрібір де көмектеседі. Мысалы маған да адамдар көп жазады, например, мынандай нәрсені қалай істесем болады, немесе мынаған не совет бересің. Мен әрдайым жауап беруге өте қатты қуаныштымын. Сондықтан да барлық адамдарға, осы көмектеседі ау деген адамдарға жазуға ұялмаңыздар, барлығына жазыңыздар. Мұғалімдерден көмек сұраңыздар, психологтардан көмек сұраңыздар. Және де көмек сұрау ол нормально да. Сондықтан да жоқ, мен өзім істеймін, өзім білуім керек, өзім істеуім керек деп емес, бір көмек керек болатын болса сұраңыздар. Бізде ондай культура жоқ қой. Осы елге келген кезде маған қайта айта беретін, ask if you need something, да, то есть егер сұрақтарың болса, болды, сұраңдар деген. Және де қасымда отыратын адамдар бір реально вот бір глупый сұрақтар қойған кезде мен қалай сұрап жатыр деп ойлайтын едім да, кейін профессор оны қолдап, дұрыс, мынау нәрсе деп түсіндірген кезде мен ойланып қаламын, хорошо, что ол сұрады, ол түсінбей кетуі мүмкін еді, сондықтан да сұраңыздар көмек. Егер бір нәрсе білмейтін болсаңыздар, бәрібір де сіздерден көбірек білетін адамдарға әрдайым жазыңыздар. Соңғы айтатын нәрсе, think long term but stay present.
қазіргі кезде вот мектепте өзімде 12 сынып бойы көп болашақты ойланатынмын, 30 жас 40 жас 50 жасқа шейін жоспар құрып тастаған келетін. Мына кезде мына жерде жұмысқа тұрамын, мына кезде бір врач болып шығамын, мына кезде хирург боламын, мына кезде отбасы құрамын деген сияқты. Бірақ та ол нәрсенің бәрін ойланған дұрыс. Бірақ та stay present, қазіргі кездегі мектеп кездеріңіз ол ең күшті кездер, иә, вот проблема жоқ. Барлығы күшті кездер, достар, барлығы күшті сабақтар. Сондықтан да осы уақытты да бағалауға тырысыңыздар. Вот тек қана оқып емес, сонымен қатар көңіл көтеріп, күшті проекттерге, социальный проекттерге, түрлі клубтарға, биге, түрлі клубтарға қатысуды ұмытпаңыздар. Достарыңызбен жаңа көңіл көтеріп, бұл жерде тек қана сіздер оқу үшін емес, сондықтан да жалпы өмір сүру үшін жүрсіздер ғой. Сондықтан да әрдайым вот қанша вот стратегически ойлансаңыздар да, қанша дисциплинирован болсаңыздар да, stay present, қазіргі күндеріңізбен наслаждаться етуді, қазіргі күндегі балалық кезді күшті кезді жіберіп алмаңыздар. Сондықтан да тоже осы friendship жаңағыдай экспириенстер тоже ұмытпаңыздар. Иә, менде телеграм-канал бар, учеба за границей сель деген. Ол жақта біз көп ақпараттар бөлісеміз. Ол жақында ғана high school жаңағы мектеп оқушыларына арналған 12 летняя программамен бөліскен болатынбыз. Сонымен қатар резюме қалай жазу керек, эссе қалай жазу керек. Сондықтан да өте көп ақпараттармен бөлісемін. Сондықтан да егер сондай ақпарат керек болатын болсаңыздар, жазылсаңыздар болады. Вот телеграмға немесе өзіме де жазсаңыздар болады кез келген советпен. Мен Иштанмын деген адамдарға мен всегда жауап беремін. Сондықтан да жазыңыздар, әрдайым көмектесуге қуаныштымын. Ал қазір сұрақтарыңыз болатын болса, қоя беріңіздер, кез келген сұрақ, оқу туралы, жұмыс туралы, білмеймін қандай сұрақтар болуы мүмкін. Кез келген сұрақтарды қоя беріңіздер. Иә, Әсел, рахмет. Қазір мен нені презентацияны өшірдім, 1 минут. Аха, сіздің профиліңіз экраннан шықпай тұр қазір. Менде бір видео қосылмай жатқан сияқты да, қайтадан кірсем үзіліп кетеді ма, немесе сіздер жалғастыра бер, болады ма олай? Сіз қайта кірсеңіз ештеңе болмайтын сияқты, иә? Эфир үзілмейді ғой? Жоқ, қайтып кірсеңіз, біз сізді тоса тұрамыз бірнеше секунд. Иә, шерит еткеннен кейін техникалық ақау болған сияқты, құрметті тыңдармандар. Естеріңізге сала кетейік, дәл қазір YouTube желісінде қосылып жатқан тыңдармандар, егер де сіздерді мазалап жатқан сұрақтар болса, мынау кездесу контентіне байланысты осы YouTube арнасында жолдауларыңызға әбден болады. Иә, сіз эфирдесіз, Әсел. Тамаша, сізді көріп отырмыз. Мен еді басқа әріптестерім сияқты, оқушылар сияқты жалпы бүгінгі эфирді көріп жатқан қызығушылығы мол тараптар секілді сізді өте мұқият тыңдадым. Енді барлығымызға ата-ана болсын, оқушы болсын, қазір мектеп табалдырығын бітіргелі жатқан түлектер болсын, мынау motivation letter, яғни мотивациялық хат, ұсыныс хат қазақша айтқанда, осыны толтыруға байланысты, қазіргі таңда портфолио жинауға байланысты, құпияларыңызды бөліссеңіз деп ойлаймын. Себебі қазіргі таңдағы өзекті нәрсе осы портфолионы қай уақыттан бастап, қай сыныптан бастап жинау керек, не нәрсеге мән беру керек. Мысалға 7-ші сыныпқа дейін егер қазір көптеген оқушылардың арманы еліміздегі үздік отандық мектептерге түсу болса, оның ішінде НАС болсын, 7-ден кейінгі жоспар қандай болу керек? Сіз секілді Назарбаев университетіне түсу үшін, болмаса жаңағы басқа да ұлттық вуздар бар, немесе шетелге оқуға түсу деген сияқты. Сол мотивация хатты қалай толтыруға болады? Осы жөнінде айтып берсеңіз. Өте күшті сұрақ, рахмет. Бұл сұраққа 1 сағат, 2 сағат жауап бере аламын, бірақ та қысқаша жауап беруге тырысайын. Алғашқы 1-ші профиль туралы, 2-ші мотивационный письмо туралы, 1-ші профиль туралы.
негізінен 8-сыныпқа дейін сіздер вот ең басты жақсы КПА ұстап, ағылшын тілін жақсы меңгеріп, математикадан жақсы болсаңыздар, ол негізі жеткілікті. Вот қандай мамандықты ұнатасыздар. Жалпы осылай зерттеп, алайда 8-сыныптан кейін уже сіздерге вот профиль жинау керек та. Ең біріншіден барлығы ойлайды, максимально маған әртүрлі жаңағыдай клубтар керек, максимально әртүрлі лидерский вот позициялар керек. Ол емес, ең басты сіздің жолыңызға ол meaningful болу керек та. Вот сіз таңдап жатқан мамандыққа, сіз таңдап жатқан бағытқа оның маңыздылығы болу керек. Сондықтан да егер сіздер мысалға биология таңдаймын деп шешсеңіздер, онда биологияға байланысты проекттерге көбірек қатысуға тырысыңыздар, себебі олар көбірек маңызды, нежели чем просто басқа саладағы бір жай ғана проекттерге қарағанда, иә. Ең бастысы әрине вот өзіңіздің жаңағы мамандық бойыншағы проекттер өте маңызды. Ол үшін вот биология таңдайтын болса, ғылым таңдайтын болсаңыздар, ол ең біріншіден жаңа исследовательский проекттер, мұғалімдермен бірге түрлі ғылыми зерттеулермен айналысуға тырысыңыздар. Егер ол ғылыми зерттеулер мысалға дарын там конференциясы немесе әртүрлі региональный конференцияларға қатысып оны орын алатын болсаңыздар, өте тіпті күшті. Сондықтан да 9-10 сыныптан бастап өзіңіздің қызығатын мамандықтың мұғаліміне барып сұраңыздар, мен ғылыми зерттеу жасағым келеді, қандай тақырыптар бар сізде, маған мынандай тақырып ұнайды, осы тақырыпты зерттейік, осы тақырыпты жасайық деген сияқты. Себебі кез келген оқуға түсуге исследовательский проект өте күшті әсер етеді. Сондықтан да ең бірінші ұсынатын ол осы. Екіншіден, түрлі академикалық жетістіктер ол тоже көмектеседі. Ол академикалық жетістіктерге олимпиадалар кіреді, себебі әрдайым, особенно қазіргі кезде қазақстандықтар оқушылардың арасында атақты вот Нью-Йорк University, там Абу-Даби, Карнеги Меллон Катар, Норс Уэстерн Катар, осы университеттер ғой көбінесе атақты. Және де бізде алдында сол универдің приемный комиссиясының директорымен кездесу болған. Сол кезде айтқан еді, бізге Қазақстаннан көп адамдар тапсырады, бірақ та біз оларды қалай өзара салыстырамыз? Олар әртүрлі мектептен келеді, әртүрлі бэкграундтан. Но олимпиадалар, жаңа чемпионаттар бізге өте күшті тул, чтобы оларды салыстыруға. Олар олимпиададан алатын болса, біз міндетті түрде ойлаймыз, значит, Қазақстандағы студенттердің арасында олар үздіктер деген сияқты. Но ол туралы көп оқушылар біле бермейді ғой, например, олимпиадалар туралы көбісі біле бермейді, немесе маңызды емес деп ойлайды. Сондықтан да 9-10 сыныптарды кезінен мүмкін математикадан, ағылшын тілінен немесе өздеріңіздің пәндеріңізден олимпиада болатын болса, қатысуға тырысыңыздар, орын алуға тырысыңыздар. Сонымен қатар әртүрлі хакатондар, әртүрлі келес чемпионаттар міндетті түрде қатысыңыздар. Тіпті сіздер ол жерден бірінші орын алып кетпесеңіздер де, жай ғана қатысу, оның бәрін сіз енгізсеңіздер болады портфолиоға да. Сондықтан да ең бастысы жаңағыдай бір клуб создать еттім немесе бір жерде жүгірдім дегенге қараған кезде, там академиялық жетістіктер ол намного маңыздырақ. Все-таки сіз оқуға подавать етіп жатырсыз. Сондықтан да ең алдымен жаңағыдай исследовательский проекттермен жаңағыдай олимпиада, чемпионат деген конференцияларға қатысуға тырысыңыздар. Ол бірінші нәрсе. Екіншісі, яғни особенно сіздер Лига плющаға түскілеріңіз келетін болса да, күшті өнерге түскілеріңіз келетін болса, олар бір change makерларды іздейді ғой, вот әлемдегі бір нәрсені өзгертетін, өте бір лидер қабілеті бар адамдарды іздейді. Ал сіздер ол қабілет бар екенін қалай көрсетесіздер? Ол мектеп кезден бастап әртүрлі клубтың лидері болғанмен, немесе әртүрлі жаңа нәрселерді зерттейтін, мысалға жаңағыдай өздеріңіздің клубта болып, немесе бір нәрсенің президенті болып, немесе бір жаңа проекттер бастаған кезде, там көп адамда социальный проекттер бар тіпті мектеп оқушылар NGO non-governmental organizations'тар ашып жатыр, және де түрлі социальный проекттер жасап жатыр. Сондықтан да ол универге түсер кезде ол проекттер, мысалы робот құрастырамын дейді, ол роботтың жүріп тұру, адамдарға көмектесіп, 200 адамға көмектескен маңызды емес, жалпы сіздің эфорт қой, сіздің оған ол туралы ойланғаныңыз, ол нәрсе істегеніңіз. Сондықтан да көбісі айтады, например, мен мынаны үлкен жетістікке жетпедім, ол туралы жазбай қояйын ба деген сияқты. Жоқ, сіздің жай ғана сол туралы ойланып, осы салада зерттеу жүргіземін деген ойдың өзі ол универге өте үлкен green flag. Поэтому тырысып көріңіздер, әртүрлі социальный проектпен айналысыңыздар. Егер де сіздер қоғамда бір қоғамдық проблема көріп тұратын болсаңыздар, хотя бы білмеймін 3-4 адам болып жиналып, осыған не істеуге болады, давайте бір нәрсе істейік деп, соның бәрін жасағандарыңыз сол профильға өте күшті әсер етеді. Сондықтан да сол нәрсені жасаңыздар. Бұл екінші совет. Және де мотивационный письмо туралы. Мотивационный письмо негізі сіз градуэт сколға тапсырғанмен андеградуэтқа тапсырған ол екі түрлі, яғни бакалаврға, магистратураға ол екі түрлі. Егер енді қазір көп оқушылар тыңдап отырсаң, бакалаврға тапсырып жатқан мотивационный письмо туралы сөйлесетін болса, ең біріншіден
опять вот США-ға тапсырған письмо мен Азия, Европаға тапсырған письмолар ол екі түрлі. Давайте США туралы немесе США-ның филиалдары туралы, университеттер туралы сөйлесетін болса, олар США-да в целом вот бірінші курсқа undeclared majorға түседі көбісі, яғни сразу мен мамандығым мынау деп таңдамайды, және де адамдар өте өз мамандықтарын өзгертеді. Сондықтан да США-ның университеттері жалпы сіздің ойлау қабілетіңізді, сіздің перспективаларыңызды, насколько сіз басқалардан өзгеше ойланасыздар, насколько сіз осы әлемдегі қандай проблема көріп тұрсыз, сол нәрселер қызық та вот США университеті. Сондықтан да ең басы сіздер вот юник эссе жазу керек, например, сізге ғана қатысы бар, да, тіпті сіздер банальный нәрсе туралы жазсаңыздар да, сіздер оны не банальный жағынан ашу керексіздер, да, например, анализировать етіп, да, например, өте көп деген эсселер бар, вот оқып қарасаңыздар, оның барлығы вот қарапайым нәрселерді ерекше қорытындыға келіп сол туралы жазады. Например, біреу жазуы мүмкін, мен там біздің үйде всегда бізде бата оқиды қазақтарда, да, то есть бәріміз тамақ ішкеннен кейін бата айтамыз. Ол жаңадағы батадағы ең алғашқы сөз әлемде тыныштық болсын, тыныштық болсын, тыныштық болсын. Бірақ та бізде Қазақстанда соғыс болмағанына да өтті ғой, неге біз әлі күнге шейін тыныштық болсын, аспанымыз ашық болсын деп ойлаймыз. Мүмкін осы идеология дұрыс емес, да, мысалы бізге дамытуға вот митингтарға шықпай мынандай нәрселерді істемеуіне мүмкін осы кедергі болып тұр деген сияқты. Біз осылай просто адам вот политика сайенс болатын болса осы туралы жазады да. Ол жерде біз приемная комиссия көрсем, что жай ғана қасындағы нәрселерді сен оны наблюдать етіп, осы туралы өзінің ерекше бір ойының жаңағыдай ерекше перспективаның болғанын көрсету, ол уже өте үлкен күшті. Алайда тек қана осы перспективаны ғана көрсетіп, мен солай ойлаймын деп эссені бітіре салмай, осыған байланысты коммитментті көрсету өте маңызды. Яғни осылай ойлаймын және осы ойымды іске асырып жатырмын, иә. Сондықтан да мен қазір клубта қазір мен дебатқа қатысып осы туралы платформа жасаймыз. Достарыңызбен бірігіп жаңағы дамытуға, осы нәрселерді сөйге қосымша үлес қосып жатырмыз, да, осылай. Немесе тоже самое, образование болатын болса, да, просто айту мүмкін, вот менің там інімде мынандай өзгешелік бар, ол там мектепке бара алмайды, үйде оқиды, алайда осы нәрсе өте тіпті там мектепке баруға оқшаланып қалып кетті. Өмірдегі просто бір ситуацияны алып, бір травма болсын, бір проблема болатын болсын, немесе просто бір ситуацияны алып, сол нәрсені анализировать етіп, сол туралы сіз басқаша ойланатыныңызды көрсету керек. Және де бір совет, эссе жазған кезде не банальный тақырыпты қалай таңдауға болады, иә, Қазақстан туралы жазыңыздар, өздеріңіздің қалаларыңыз туралы жазыңыздар, себебі сіз шетелге оқуға тапсырып жатқан кезде қанша адам climate change туралы жазады, қанша адам коррупция туралы жазады, да. Сондықтан да сіздер мысалы Қытайдан қанша адам тапсырып жатады, да, солардан өздеріңізді қалай дифференшиет етесіздер, ол сіздердің өздеріңіздің локальный проблема. Ну, скорее всего, сіз бір неге тапсырсаңыз, Шымкенттегі проблема туралы ешкім жазбайды, да, вот басқа егер глобально қарайтын болса. Сондықтан да өзіңіздің қаладағы проблема туралы жазыңыздар. Мысалға өте көптеген successful эсселерді білеміз, например, Ақтөбе, Ақтау, где вот ойл, газ бар кезде, вот мен кішкентай кезімнен осы ауаны жұтып өстік, және де қанша адамдар кесірінен ауырып жатыр, осы заводтардың барлығы international корпорациялар басқарады, local people, то есть қарапайым адамдарды ойламайды. Ал мен как local people ретінде мен осы нәрсені өзгерткім келеді, waste managementке барғым келеді деген ол өте оригинальный, да, себебі ол туралы көп адам жазбайды, себебі сіз өзіңіздің қала туралы өзгерткіңіз келетін туралы жазасыз. Сондықтан да осылай. Ал егер Азия, Европаға тапсырып жатсаңыздар, ол жақта белгілі бір структурамен сұрайды. Ол ең бірінші структура, неге сіз осы мамандық, ол жерде уже мамандық таңдау керексіз, неге осы специальность таңдап жатсыздар. Екіншісі, неге сіз осы специальностьта успешно боласыздар, қаншалық дайынсыздар, иә, academic preparation, қандай бағаларыңыз бар, қандай research проекттеріңіз бар, қалай дайындалдыңыз, сол туралы жазу керек. Үшіншіден жазу керек сіздерге, неге осы университет таңдап жатсыздар, дәл түсіндіру керек, вот неге why us, да, неге осы университет, детально, да, қандай курстар ұнайды, мамандықтың қандай стажировкалар ұнайды, қандай профессорлар ұнайды, сол туралы және де ең соңында жазу керек. Болашақта сіздің жоспарыңыз қандай, және де қалай осы бакалавр сізге сол жоспарға көмектеседі. Солай, то есть 4 сұраққа жауап беру арқылы осылай письмо жазады. Керемет. Кәдімгідей географиялық тұрғыдан, иә. Сізді естіліп тұрған жоқ, даусыңыз өшіп тұрған сияқты. Кешірім сұраймын. Кәдімгідей оқушыларға, болашақ мынау абитуриенттерге, талапкерлерге географиялық тұрғыдан әр әлем қандай талаптар қоятындығын айтқаныңыз өте пайдалы болды деп ойлаймын. Себебі шынымен де әртүрлі елдерден қажетті мамандарды іздейтін мемлекеттерге қойылатын талаптар да өзінше ерекше болатындығы ол өте дұрыс деп ойлаймын. Кез келген параметрлерді қоя отырып, кез келген адамды өздерінің елдеріне мысалы қабылдай беретін болса, онда іріктеуде әділ болмайтын шығар.
Сондықтан қазіргі айтып жатқан кеңестеріңіз өте орынды деп ойлаймын. Бірақ осы тұста сіз айтып жатқандай бірінші орынға мынау шынымен де қазір оқушылар бітіруге дейін аз уақыт қалса да, немесе орта есеппен алғанда 1-2 жыл уақыт болса да, өздерінің мынау әлеуметтік белсенділіктерін жоғарылата бастайды. Осы тұста бәрібір де сіздің ойыңыз оқу жылы бойында, яғни мысалға егер ниш сегментін алатын болсақ, бұл 7-ші сыныптан 12-ге дейін, бәлкім 12-де бұл әлеуметтік белсенділік драматикалық тұрғыдан түсетін болса да, 11-ші сыныпқа қоса алғанда бұл белсенділік өте жоғары болатындығы сөзсіз. Осы ретте сұрайтыным, және сізді қайтадан мүмкін пікірді қайталау керек болатын шығар, бәрібір де академиялық үлгерімді бірінші орынға қоюды сіз кеңес бересіз, иә, осы тұста. Яғни әлеуметтік жобаларды қатар алып жүргенмен де оқу үлгерімін жақсарту бұл үнемі алғашқы фокуста болуды жаңағы кеңес бересіз бе? Сіздің қай универге түскіңіз келетініңізге байланысты, но егер сіздер жақсы универге ұмтылып жатсаңыздар, ол әрине өте маңызды, себебі сіздің ГПА-ңыз 5-тен 4-тен төмен болатын болса, неважно қандай күшті социальный проектіңіз бар, стартапер болсаңыз да, бәрібір де сіздің неңіз жаңағы алғашқы неден фильтрдан өтпей қалады да, себебі көп универге мысалға Гарвардқа 56 мың адам подавать етеді әр жыл сайын, да, 56 мың адам бәрін оқып отпайды ғой, олар уақыттар жоқ, сондықтан олар просто бірінші фильтрді қояды, олар кімнің бағалары 5-тен 4-тен жоғары, просто даже сізге оқымайды да письмоларыңызда, да, немесе кімде SAT өте маңызды. Қазір көп оқушылар ойлайды, SAT optional, то есть мен тапсыра салам, optional, мен неме қарайды десе, тоже мен бірде-бір студентті білмеймін, SAT optional мен полный финансирование алған, да, вот мүмкін сіз түсетін шығарсыз, иә, бірақ та егер сіздерге полный финансирование алу маңызды болатын болса, SAT тапсыру қажет, ол қандай универ болсын, тіпті филиалдарға тапсырсаңыздар да, вот Абу-Даби, Катардағы филиалға тапсырсаңыздар да, SAT өте маңызды, сондықтан да SAT тапсырыңыздар, академия бірінші орында. То же самое, например, сіз Гарвардқа цель отсаңыз 1350-ден төмен болса, олар тоже қарастырмайды. Немесе Карнеги Меллон, NYU-ды қарастырып жататын болсаңыздар, вот 1150 шығар, енді төменгісі. Одан төмен болса, тоже қарастырмайды да, мысалға. Сондықтан да, чтобы сіздің жаңағы социальный активностьтарыңызды оқу үшін, сіз осы фильтрдан өту керексіз, да, вот ағылшын тілі, SAT, орта балл, сондықтан да бір проект жақсартамын, немесе сондықтан бір күшті пайда табамын, то есть жаңағыдай күшті нәрсеге жетемін деп ешқашанда академияны түсіріп алмаңыздар, себебі бұл ең маңыздысы. Енді мұнда қазір YouTube арнасында келіп жатқан сұрақтарды да мұқият бақылап отырмын. Осы жерде ең бір қызықты актуалды сұрақ бұл ел университеті туралы болып жатыр. Жалпы сіз осы университеттің магистратура академиялық деңгейін алу үшін бірінші мүмкіндігіңізден түсіп кеттіңіз бе? Және немесе мысалы қанша уақыт осы Шырмауық лигасы дейді ғой, иә, Лига Плюща, осы вузға түсуді сіз қалай жоспарладыңыз, иә, белгілі бір экшн планыңыз болған шығар. Және осы университетте оқу жалпы өміріңізде қандай тәжірибе жинақтадыңыз? Рахмет үлкен сұраққа, тоже күшті сұрақ. Біріншіден, тағы да айтамын, вот бакалавр мен магистратураға түсу кішкене отличается, поэтому менің айтып жатқан акшн план ол больше магистратураға келеді, бакалаврға емес. Сондықтан да болашақта магистратура шетелде оқығым келеді, Лига Плющада оқығым келеді дейтін болса, сонда ол applicable, релевантно, да. Мен 3-ші курста шешім қабылдадым, мен ары қарай оқимын, здравоохранениеға барамын деген сияқты. Сондықтан да менде оқуға сіздер тапсырасыздар, көбінесе 1 декабрьге дейін магистратураға менде бір жылдай уақыт болды. Мен 3-ші курстың басында, ортасында шешім қабылдадым, 1 жыл бойы дайындалдым. Оның ең біріншісі IELTS емтихан тапсыру керек, оны алдын ала тапсырып қойдым. Оны қатты қиын болмады, себебі Назарбаев университетінде оқу ағылшын тілінде ғой, ешқандай дайындықсыз тапсырып, жақсы балл алдым. 8 болды. Сосын JARI тапсыру керек болды, дәл мен мамандығыма сол JARI экзамендерін тапсырдым. То есть біріншіден экзаменге дайындалдым, вот көктем бойы экзамен тапсырдым. Және сонымен қатар менде енді алдында врач боламын деп, медицинаға барам деген мақсатпен public health'та жаңағы здравоохранение көп менде
опыт жоқ тұғын, менде тек қана вот биологиядан, там молекулярная биология, cell biology, сол жақтан лабораторный опыт бар еді да, бірақ здравоохранениеде жоқ еді. Сондықтан да как раз ковид кезінде болды. Мен негізі мүмкіндік іздеген адам табады дейді ғой. Сондықтан да мен дәл осы здравоохранениені таңдаймын деген күні отырып 20 адамға письмо жіберген шығармын. Бізде нусомда School of Public Health'тағы профессорлардың барлығына письмо жібердім. Вот мен қазіргі кезде 3-ші курста оқимын, здравоохранениеға барғым келеді, бірақ та менде ол салада опыт жоқ, маған любой мүмкіндік керек, ресерч мүмкіншілік болсын, социальный болатын болсын, мен тегін көмектесуге уақытымды арнауға дайынмын деп письмо жібердім. Сол письмолардың арқасында түрлі менторларға, шетелде оқып жатқан қазақ студенттеріне жаздым, министерстводағы проекттерге жаздым. Соның арқасында 3 проект табылды. Сол 20 адамның ішінен 3-еуі жазды, вот менің мында проект бар деген сияқты. Соның біреуі коронавирус жаңағы ковид жаңағы data collection проекті стажировка өттім. Бір менторым арқылы ВОЗ, әлемдік всемирная организация здравоохранения мен Министерство Казахстана здравоохранения екеуі біріккен проект болды. HPV вакцинасы туралы сол проектте research assistant болып жұмыс жасадым. Және де соңғысы исследовательский возможность жаңағыдай болды, шықты универден. Сол 3 мүмкіншілікті жақсылап жасап, бір публикация жасап та күзге дейін соны барлығын профиліма өте үлкен тәжірибе ретінде қостым осы здравоохранение бойынша. Яғни мен біріншіден академический дайындалдым, емтиханға тапсырдым, жақсы балл жинадым. Екіншіден менде осы сала бойынша өте көп жаңағы опыт, стажировка, research assistant мүмкіншіліктер жинадым. Екінші және үшіншіден социальный активность, мен уже ол 3-4 курста социальный активностьпен қатты заниматься етпедім. То есть алдындағы 1-ші курстан келе жатқан нәрселердің бәрін қостым. Яғни жаңа президент болғаным, дебатқа қатысқаным, менде mental wellness деген өзім социальный проектім болды. То есть оған грант алып 3 миллион теңге social development фондтан Назарбаев университетінен финансирование алып 450 адамға mental wellness, эмоциональный интеллигентность сияқты обучение өткіздік, практикадан тұратын барлығы, елден психологтарды шақырттық, сол проект болды. То есть 3 нәрсе ғой, вот социальная активность, академическая дайындық, мен ГПАм 377 болды, то есть қызыл диплом бітірдім, ол да маңызды болды. Жаңа академикалық дайындық және де осы салаңыз бойыншағы коммитмент. Осы үшеуі көмектесті. Ал елда опыт өте қатты ұнады. Мен тіпті елді барлығына советую. Мен даже Гарвардтан қатты советую, потому что Гарвардты бәрі біледі, то есть қаланың ортасында орналасқан да, бірақ елде атмосфера өте басқаша. Елдің кампусы США бойынша ең әдемі кампус атағын алған ғой, архитекторлардың мнениясы бойынша. Және де расында да өте әдемі. Әр терезелеріндегі суреттер ол бір-бірінен қайталанбайды да. То есть қанша там 400 терезе болса, 400-400 түрлі да. Және де стилі, жаңағы атмосфера да, қанша Нобель алған адамдармен бір оқыған залда оның барлығы сөз жеткізбейтіндей өте күшті. Адамдардың барлығы жақсы көреді, то есть общество күшті. Вот ел деген с гордостью тағып жүреді да, бүкіл имиджовкалар, және соны атмосферада оқу өте қатты мотивирует. Біріншіден осы атмосферасы, универдің местоположениесі өте уютный қалада орналасқан, сол өте қатты ұнады. Екіншіден профессорлар мені үйретті, жаңағы World Bank'та, Всемирный банкта жұмыс істейтін, бұрын жұмыс істеген профессорлар, бір елдің министр болған профессорлар, UNAIDS-та, США-ның ең маңызды здравоохранительный органдарына жұмыс істеген, 40 жыл жұмыс істеген адамдар сабақ үйретті. Және сабақ кезінде айтып жататын, мен там Египеттің там реформа істеп жатқан кезде мен мынаны түсіндім, немесе мен там Кениядағы сол 10 жылдық проектті істеген кезде мынаны түсіндім. Көресің, сенің профессорларында кәдімгідей опыт бар да, олар қаншама системаны өзгерткен, және сол адамдардан опыт алу ол өте күшті. Мен сөзбен айтып кеткізе алмаймын. Әр сабақтан кейін мен бір empowered, inspired, бүкіл әлемді прям не істейтіндей шығатын, соның барлығы, то есть ел соны берді. Үшіншіден күшті достар берді, күшті достар берді. Және де күшті foundation болды ғой, соның арқасында шығар Гарвардтан жұмыс алғаным барлығы да. Сондықтан да елға өте қатты алғысым шексіз. Ел магистратураға да, бакалавриатураға да полностью финансирование береді. То есть толықтай қаржыландырады. Сондықтан да егер қазір араларыңызда 9-шы сыныпта енді дайындалып жатқан адамдар болатын болса, елді қараңыздар, себебі қазіргі кезде бакалаврда 6 студент оқиды елде, 6 ғана студент, ол өте аз. Сондықтан да тапсырыңыздар, өкінбейсіздер, ел өте күшті университет.
иә, қазір шынымен мынау айтып жатқан мотивациялық сөзіңізден мен ең бірінші ерекшелік, сіз оқу бітірген университеттегі ең басты ерекшелік бұл профессорлық құрамның нағыз өз ісінің практиктері екендігін байқап отырмын. Себебі олардың әртүрлі мысалдары, сіздермен бірге зерттеген кейстары, анализдері бұл өздерінің шынайы кәсіби өмірлерінен алынғандығы ол басты ерекшелік деп ойлаймын. Яғни теория мен практиканы сіздер кәдімгідей өте жақсы көре алған шығарсыздар сол профессорлардан. Енді тағы бір сұрақ, мен сіздің инстаграм парақшаңыздан білем. Сіз ол Йель университетінде мастер жасап жүрген кезде сол профессорларыңызға teacher assistant болу, яғни профессордың көмекшісі болу мәртебесіне ие болғансыз. Сол кезде қандай тәжірибе жинақтадыңыз? Өзіңізден шамалы ғана жас кіші немесе өзіңізбен қатарлас, тіпті өзіңізден үлкен болатын азаматтарға, оның үстіне өзге елдің азаматтарына сабақ беру, мұғалім ретінде ментор болу, проектті бірге жазу деген сияқты тәжірибе қалай болды? Өйткені мен білем, сіз сабақтарыңызды дайындалып жүрген кезде кәдімгідей влог жүргізіп, солай белсенділік танытқандығыңыз бар. Осы туралы айтып берсеңіз. Қазір жүргізбей кеттім деп жұмыстан қолым босамай кетті. Негізінде өте күшті опыт болды, бірақ та басында ол опытқа тапсырып жатқан кезде негізгі себеп ол финансовый болды да. То есть ол жақта teacher фellowларға, жаңағы мұғалімдер ассистенттерге $8,000 төлейтін, то есть 4 миллион теңге. Ол студентке ол өте күшті мүмкіндік, сондықтан да давай попробуй деген сияқты тапсырдым, бірақ та бірінші сабақта қатты қорықтым. Мен айта алмаймын, олай презентацияны ешнәрсе дайындамаған шығармын. Мен биохимиядан сабақ бердім да, биохимия 1, биохимия 2, 2 семестр сабақ бердім. Lead teaching fellow болдым, яғни кәдімгідей семинарлар жүргізетін, 1,5 сағат созылатын семинарларды, басында 30 минут лекция, потом 1 сағат практически сағат болатын, соны үйрететін. Және де биохимия деген наука ғой, то есть сен өзің мнение, сенікі де дұрыс, сенікі де дұрыс, мен ойымда дұрыс деп отыра алмайсың да. То есть өзінің қатып қалған формуласы бар да, яғни там аминокислотаның өзінің там формуласы бар да, там әр структурасы бар да, оның барлығын, то есть сен сұраған кезде былай жауап бере алмайсың, сен нақты айта бересің. Сондықтан да қорқып, кітаптың бәрін оқып, бірінші сабақ әлі есімде, сағатты қарап тұрдым, сағат ана қорқып, ертерек сабақ бітсе болар еді, барып комнатама барсам, сейфқа барсам деп солай қорқытып, бірақ та бірінші сабақ бітті, қобалжыдым, но маған көмектесті. Мен ашық айттым, мен, то есть, если что, мен Қазақстаннанмын, то есть ағылшын тілі мен үшінші тілім. Егер де кейбір там менің акцентім түсініксіз болатын болса, немесе кейбір сөздерді дұрыс емес айтатын болсам, типа түсініңдер, но это не влияет менің біліміме, но осылай деп ашық айттым. Екіншіден тоже самое, мен қазір студентпін, осы маған кішкене успокоить көмектесті, яғни егер де мүмкін қате болады, бірақ та мен әрдайым оны жөндеуге, тағы да түсіндіруге барынша көмектесуге тырысамын. Поэтому жазына деген сияқты. И адамдар более расслабленно қабылдады. Және де бірінші сабақтан кейін бір қанша адам, 38 адам отырса, соның бір 20-сы маған жазды. Презентацияны жібере аласыз ба, өте қатты пайдалы болды, мына нәрсені сабақта түсінбеген едім, өте күшті пайдалы болды, мына нәрсені түсіндіріп жібересіз ба деген сияқты күшті жазды. И мен ойланып қалдым, нет, мен полезный екенмін, нет, мен нормальный нәрсе түсіндіріп жатыр екен, барлығы дұрыс деген сияқты. Сол бірінші сабақтан кейін уже более уверенно түсіндіре бастадым. Күшті болды. Және де елдің студенттері нудағы, ништағы студенттер сияқты тоже самое чит етеді екен. Экзамен алып кезде там телефон қолданып біреу типа көшіруге тырысады, немесе қанша адамдар болды, типа қаламмен жазады да, мен оны тексеріп -1 десем, кейін қаламмен жазған нәрсені өшіріп басқаша қаламмен жазып, менікі дұрыс қой, неге -1 деп мен білемін ғой, мен тексердім ғой, дұрыс емес екен. Ну ладно, енді қатты маңызды болса деп 1 балл қосып бере салады. То есть тура сіздер сияқты студенттер, которые тоже жақсы баға алғысы келетін, тырысатын, алдауға тырысатын, түсінуге тырысатын. Сондықтан да күшті опыт болды. Еще мені өте қатты тоже вдохновить етті. Иә, кәдімгідей қаншама белестерден өткенсіз, и олардың барлығы қазіргі таңда сізге өткен өміріңіз болса да, бірақ өміріңізде кәдімгідей тәжірибе болып жинақталғандығы үшін кәдімгідей таңғалып отырмын. Осындай, енді біз үшін кешегі әсел
көп есімізде ғой, енді кішкентай ғана Әсел бүгінде кәдімгідей ақыл тоқтатқан деп айтуға да болатын шығар бір жағынан. Оның үстіне жаңағы қаншама жоғары оқу орындарын бітіргенсіз, сонымен қатар анасыз, оны мынау бірі білсе бірі біле бермейді. Осы міндеттердің барлығын өмірінде қатар алып жүру кәдімгідей ерлік деп ойлаймын. Оның үстіне малтитаск болуыңыз бұл қазіргі таңда ең үлкен soft skills қой. Бірнеше тапсырмаларды бір уақытта алып жүру бұл кәдімгідей шеберлік. Енді соңғы минутымыз қалыпты. Осы минут барысында кәдімгідей біраз сізге жаудырып жатқан комплименттер де бар, лайктар басып жатыр тікелей эфирде. 100% келісемін, орта өте маңызды екен деп айтып жатқан тыңдарман бар. Көп рахмет дейді. Эфир сақтала ма дейді, құрметті тыңдармандар. Я, эфир сақталады. Бос уақыттарыңызда бүгінгі эфирді қайта көрулеріңізге болады. Біз Түркістан НС парақшасында, Инстаграмда эфирдің сілтемесін тағы да бір жолдайтын боламыз. Сондықтан міндетті түрде эфир соңында бос уақыттарыңызда көруге болады. Кәдімгідей мен өзім басқа тыңдармандарды білмеймін. Мынау қазір мектептің залында отырған 9-шы, 10-шы, 12-ші сыныптың оқушылары отыр. Бұл оқушылар қандай сезімде екендігін білмеймін, бірақ жеке өзім кәдімгідей эмоция алдым. Бұл эмоциялар әрине қанаттандыратын эмоциялар. Өзім тіпті ойлап жатырмын, қазір қызметте болсам да бәлкім іздену, оқу бұл кеш емес. Сондықтан сіздің сөзіңізден кейін оқып кетем ба дегенде кәдімгідей эмоция болып тұр менде. Себебін алып жатқан тәжірибеңіздің барлығы бұл кейін өзінің өнімін береді. Сондықтан сізге осындай қанат бітірген сөздеріңіз үшін ең бастысы басқа тікелей образовательный контент қазір жалпы трендте ғой. Білесіз, Қазақстанда әсіресе реформа өте көп білім саласында, бірақ көп тікелей эфирлер осы тақырыпта білесіз жаттанды бір сөздермен, бір баяндамалар оқумен ұласып жатады, бірақ сіздің дәл сөзіңізде мен ойлаймын қаншалықты бұны жеткізу шеберлігіңіз, барлық бала да, барлық ата-ана да өзіне пайдалы ақпарат ала білді деп ойлаймын. Ең бастысы барлығының көкейіне бұл қолжетімді болды. Түртіп алатын өзіме бірнеше мәліметтерді де жазып қойдым, кәдімгідей заметка ретінде. Сондықтан өзім тағы да ресерч жасайтын болам. Сондықтан Әсел, бүгінгі эфир үшін Америка құрама штатындағы таңғы 6-ға қарамастан, қателеспесем, сіз 1 сағаттан бері кәдімгідей белсенділік танытып, еліңіз үшін, жалпы зияткерлік мектепті ұмытпай эфирге шыққаныңыз үшін, құнды ақпаратыңыз үшін, ынталандырылып жігерлендірген мотивацияңыз үшін, осындай ақылды, ізденімпаз, білімге құштарлық қасиетіңіз үшін сізге үлкен алғыс білдіремін. Енді 8 жыл болса да мектепті бітіргеніңізге, бірақ ойлаймын, келешекте де әлде бізде байланыс ажырамайды. Уақытыңыз болса міндетті түрде өзіңіздің бітірген оқу орныңызға кіріп тұрыңыз, сәлеміңізді беріп тұрыңыз. Мен ойлаймын, бүкіл қазір Шымкенттік ұжым, жалпы НУ университеті болсын, барлығы сізді көріп бір марқайып қалған болар. Енді сөз соңында барлық тыңдармандарға лебізіңіз болса мархабат. Рахмет, үлкен шақырғандарыңызға өте үлкен рахмет. Жаңа сіз айтып жатсыз ғой, мен де оқығым келіп кетті деп. Оқыңыз міндетті түрде, да. В целом оқу деген күшті ғой деп, өте мен анам әрдайым айтатын, вот менің кезімде осы шетелде оқу немесе осылай әлемдік мамандардан білім алу деген күштілік болмады.
саған өте повезло, осы жерде оқып жатсың деген. Қазір мамам тоже осында, вот Гарвардқа апардым, Елға апардым, өте қуанып, тіпті жылап қалады, вот күшті жерде оқып жатсың, қаншама адамда мүмкіншілік болмады деген сияқты. Сондықтан да қазіргі заманда барлығымызда мүмкіншілік бар, толықтай қаржыландыру бар да. Ең бастысы сіздерге просто кішкене жақсылап оқу керек, кішкене жақсылап тырысу керек. И все, и барлығы сіздердің алдарыңызда ашылады, бүкіл есіктер. Сондықтан да берілмеңіздер. Жаңа сіз айтып жатсыз ғой, то есть қанша нәрсе болыпты, там ар жақта там профессордың ассистенті болыпсың, ар жақта мындай болыпсың. Соның бәрін ойланып жатырмын да. Соның барлығы просто бәрібір қорықтым барлығынан, но бәрібір де ну давай көрейін деген сияқты ойдың арқасында. Сондықтан да сіздерде де қазір белгілі бір қорқыныш болатын болса, просто өздеріңізге давай көрейін деген сияқты айтып көріңіздер. Және де мен сіздерге қанша 3-4 жыл бұрын ба тоже елде оқып жүрген кезде де осылай кездесулерге келген кезде тоже оқушылар отыратын университетте. Кейін сол оқушылар маған осында келгенде жазады, вот мен Гарвардқа келдім, кезінде бізде Түркістанмен встреча ұйымдастырған кезде сіздің тыңдаған едім деген сияқты көп адамдар жазады, мына жаққа оқуға түсіп жатырмын деген сияқты. Сондықтан да өте қатты надеюсь, қазір тыңдап отқан адамдар, мына вот аудиторияда отқан оқушылар, сіздермен де біз сол елде Гарвардта, Стэнфордта бір күні жолығамыз деп үміттенемін. Сіздерден де осындай күшті сообщениялар күтемін. Вот мен түстім, там мен осындамын деген. Барлықтарыңызға сәттілік, шын жүректен, шын ниетпен тек жақсылықты барлықтарыңызға тілеймін. Рахмет. Иә, рахмет Әсел. Жақсы. Олай болса эфирді біз аяқтаймыз. Алдағы уақытта өзіңе өміріңде, кәсіби өміріңде үлкен толағай табыстар тілеймін. Бұйыртып жатса көрісуді жазсын. Жалпы рахмет бүгінгі эфир үшін, сөзің үшін. Жақсы, сау болыңыздар. Сау болыңыздар, барлықтарыңызға рахмет.